Таразда қалалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Онда қоғамдық көлікпен жолаушылар тасымалын ұйымдастыру мәселесі сөз болды. Кеңесте баяндамашылар есебі тыңдалып, қоғамдық көлікке қатысты арыз-шағымдар қаралды. Пандемия басталмай тұрып, Таразда 42 бағыт бойынша күнделікті 425 автобус қызмет көрсеткен болатын. Карантиндік шектеу шаралары күшейтілген соң қоғамдық көліктер тек 10 бағыт бойынша ғана қатынай бастады. Дәл осы мәселе көптің наразылығын тудырғаны жасырын емес. Ал қоғамдық кеңесте облыс ардагерлер кеңесінің төрағасы Сембек Сейдәзімов Құмшағыл ауылында қоғамдық көліктің қатынамауы турасында ой пікірін ортаға салды. Сіздерге төлейтін 65 теңге. Дұрыста, ұяқтан келетін осы 500 мың теңге төлейтін. Кім қалтасын қалып ұста? Бір жыл олды автобус көрмеген адамдар, осы бағытта. Шөрдеда бұрын Жамбыл ауданында болған кезде автобус жүрмейді. Қалаға жеттік пе деп. Ал жақында қоғамдық көліктерге электронды билеттер енгізілген болатын. Арнайы картамен оқушылар 30 теңге, ересектер 65 теңге төлеуі тиіс. Карта болмаған жағдайда 130 теңге төлеуге міндетті. Бұл орайда электронды билет мәселесін 2 жылға жуық уақыт бойы көтеріп келген Әулиеата Транспас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Рашид Пірманов жолақысын төлеудің жаңа жүйесінің енгізілуіне қатты қуанышты екенін жеткізді. Біз азарды 6 түнгі 11-ге дейін жұмыстамыз. Басшы болсақ та, қай жерде болса да бізде демалыс деген жоқ. Халық демалмайды, бізде демалмаймыз. Халық демалған жағдайдың өзінде, мекемеде демалған жағдайдың өзінде, біз сол машиналарды демалыс күндері ремонтын жасап, ертең азанға дайындаймыз. Мынау өзі аз уақытқа екі есе қысқарып отырған автобус ертеңгі күні тағы бұзылып қалмаса екен, халық көшеде тұрып қалмаса екен, қыс айында деген мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Қоғамдық көліктерге қатысты өткен жиында қоғамдық кеңес мүшелері автобус жүргізушілерге арнайы киім тіктіру керек деген ұсыныстарын ортаға салды. Сонымен қатар қоғамдық көліктердің санын қайта арттырып, жолаушылардың бетперде киіп, арақашықтық сақтауларына жіті назар аудару керектігін баса айтты. Әсел Ишанбек, Дәурен Доғдырбай, Азат Байтемір, 77 News.